Кубалк Далис Ортизмен, Хилал Остюрк, Түркізмен, Кубалк спорт арасындағы күрес тамашалаймыз. Амано Акико, жапониялық рефери. Татамиде. Сонымен бірінші көк дзюдогеде түркиялық спортшы ортаға шақырылады татамиге. Атап айтсақ, бұл Хилал Остюрк. Хилал Остюрк өз екінші айналымынан бастады. Және екінші айналымда біздің қазақстандық Карина Такиеваны жеңген Камара Самах Хаваны ұтқан болатын. Осылайша келесі кезеңге жолдама алды. Және Церич Ларисаны, Босниялық Герцеговиналық спортшыны жеңді. Және кейін Мари Кэмпсқа жеңіліп қалды. Нидерландылық спортшыға жартылай финалға шыққанмен сол Мари Кэмпсқа жол берген еді. Енді финалда Соза Беатрис бразилиялық спортшы күреседі. Ол қазір үшінші орынға таласатын Ортиз Эдализбен Остюрк Хилал екеуінің. Онда айта отырайық, Лондон Олимпиадасының 2012 жылғы бас жүлде егері, екі дүркін әлем чемпионы. 2014-2013 жылдары мастер додаларында бір алтын, екі күміс, бір қоласы бар. Гранд Слэмде 3 алтын, 7 күміс, 7 қола. Және Гран-приде 6 алтын алған. Міне осындай жетістілігі жоғары бағаланады. Өзінің жас қарсыласына қарағанда. Жас қарсыласы енді Гран-приде бір мәрте күресіп алтын алған. Онында айта кетейік. Бұл яғни Хилал Остюрк қазір. Бұл жерде енді бір-бір шидодан емденді спортшылар. Және Асай Коми, Ортиз. Осылайша енді Остюрк тоңылықпен жібере қоймайды. Ауыр салмақтағы спортшылар. Әрине бұл ауыр салмақ деген ат айтып тұрғандай ақ. Бір ұстаса жібермейді. 25 секундқа жалғасқан бәсекеде қола медаль егер атанып отыр. Хилал Остюрк жайында айтып үлгермедік. Идалис Ортиз өзінің спорттық жолындағы 7-ші алтынына қол жеткізді. Келі Ортиз алғашқы тартысын көреміз. Ал әзірге осы Ортиз Эдалистің Вазари алған сәті міне артынша бірден ұстаған бойда жіберген жоқ қарсыласын. Және осылайша бұл салмақта қоланы бәлге болып отыр. Олимпиадалық алтының егесі. Өзінің спорттық жалындағы кезекті медаль. Медаль сол.